black trim. He brings a record of 16 wins. Самых больших надежд сегодня в Кавказском профессиональном боксе. И, конечно же, любой его поединок воспринимается казахстанской общественностью как очень ожидаемый, и оппозиция с каждым разом растет. Мы видим флаг Казахстана в ринге. Берик Султан, менеджер Шенебек Алимханова, сопровождает его в ринге и держит сейчас наш национальный стяг. 3 года 11 месяцев боксирует Шенебек Алимханова, но по-настоящему набрал такой профессиональный темп только в прошлом году, проведя сразу 4 поединка. Да, и вы сейчас сами слышали, представили Шенебек Алимханова в ринге. Я мне казалось, кизи сюдун басталатн сэте, Жанибек Алимханұлы буған дейінгі жейделерінде өздеріңіз білетін болсаңыздар, шортысында мысалға Жанибек деген жазу тұратын болса, бүгін кизи сюде Қазақ стайл деген осы бір өзінің лақабатын жазып шығып отыр. Бұл да дәл осындай кереметтей негізгі андеркард гомын эвент кизи сюде нағыз осы қазақ стайлды танытатын керемет мүмкіндік. Ал бірінші болып жекпе-жектегі соққыны көрдіңіздер, қарсыласы жасады. Корияның дегенмен де соңғы соққыны Жәнібек Әлімханұлы жасайды деп сенеміз. Ал алғашқы раундтан екі боксшы да бірден бірін-бірі аңдысып жатпайтынын, кездесуді жарқын мәнерде өткізуге ниетті екенін аңғартты. Қазақ стайлдың асықпай аңдысып жүріп Корияның әлсіз тұсын дәл табатынына сенеміз. Міне қазір әзірге жүппін тексеріп көруде, және бұл жолы Жәнібектің соққылары қорғалыстан қайтты. Оба соперника являются левшами. Не спеша начинают бой, проверяют друг друга. Есть такое взаимное уважение в начале боя каждого соперника. Каждый пытается рассмотреть, на что готов его соперник. И Жәнібек сразу занимает центр ринга. Потихоньку работает джебом. Проверяет постоянно сейчас голову аргентинца. Навстречу выкидывает двоечку аргентинец. Сейчас защита Жәнібека была на месте, хотя немножко смазано. Удары прошли. Судья разнимает, и у нас первый раунд продолжается. Уже больше половины прошло. Очень хорошо сейчас зацепил слева длинным левым боковым Жәнібек Алимханұлы. И постоянно дергает он своего аргентинского соперника, заставляет его делает много лишних движений и тут же посылает его в первый нокдаун в данном поединке. Я қазір Жәнібектің күрзі жұдырығының дәмін сезді. Гонсало Гастон Корея және алғашқы нокдаун тіркелді. Бірінші раундтың бітуіне 1 минут қалған кезде Жәнібек енді бірден осы алғашқы раунд барысында қарсыласты құлатып салуға күшіға салады мекен, әлде екінші раунд өткізуге ниетті мекен, оны да байқап көреміз. Жәнібек жоқ, асығып жатқан жоқ, қазір қарсыласты. Довольно растерянным выглядел, кстати, аргентинец после нокдауна, видимо, прочувствовал силу удара Жәнібека. И, по всей видимости, Жәнібек решил не форсировать события в первом раунде, а немножко еще поработать. Здесь я с тобой обе соглашусь. Я қазір Жәнібектің бұрышындағы оның секунданттары да, бапкерлер де осын айтқан болу керек Жәнібекке. Қатты асықпа деген секілді, асықпай, асықпағын арбамен қойын аласың деген қазақтың қанатты сөзі бар. Ал Жәнібектің бұрышында әдеттегідей міне көріп тұрсыз, өзінің бұл Гонсало Гастон Корияның бапкерлері. Ал бұған дейінгі жекпе-жегінде де біз Жәнібектің жанында үнемі бапкері Бадди Макрит және Катмен Рас
Анберндин жүрөтүн жаксы билем, сол секилде онун пиар директору Жалибектин бүгүндө агасы болуп жүргөн Бирик Султан бауырубуз да осы Жалибек менен бирге өзүнүн 4 жылын бүгүндө Америка Курама Штаттарында өткөрдү. Мен сол жигиттер азыр бурушта тур Жалибек акыл кеңесин берем. Буквально на классе сейчас вы видели на повторе сами, подловил Жанибек своего соперника, выдернул его на себя. Аргентинец дернулся и навстречу буквально поймал Жанибек его левым боковым, отправил на настил и зафиксировал первый нокдаун в первом же раунде сегодняшнего поединка. У нас второй раунд начинается. Я думаю, Жанибек уже все для себя понял по сегодняшнему сопернику. Будет, что называется, потихоньку его на части разбирать теперь. Дает, конечно, немножко поработать. Аргентинцу это тоже нужно, чтобы посмотреть, прочувствовать себя в бою, проверить на практике комбинации, которые нарабатываются на тренировке. Но видно, что аргентинец уже ощутимо боится ударов нашего Жанибека. Тот самый первый нокдаун и масса других ударов в первом раунде заставили уважать нашего бойца и, что называется, околачивает канаты во втором раунде Курия, боясь нарваться на встречный левый боковой или левый прямой. Вот, хорошо провалил сейчас Жанибек своего соперника. Поднырнул удачно под левый боковой. Аргентинец также является левшой. И тут же незаметно так воткнул правый сбоку. И опять же ушел под бьющую руку. На классе работает Жанибек, чувствуется его уровень, и аргентинец, по-моему, сам уже не знает, что делать в ринге сейчас. Я қазір солақой боксшылардың солқой жекпе-жегі өрбуде, ал Жанибектің басымдығы раунд өткен сайын артып барады. Корияның енді бұрыштан бұрышқа қасып, осы бір теңеу түрінде айтатын болсақ, 5-ші бұрышты іздеп жүр. Шашалаңдағы ал Жәнібек енді кездесуді аяқтауға асығар емес, қарсыласында жақсылап сезінгісі келіп, және өзінің де осы үлкен жекпе-жекті сағынып қалғаны анық сезіледі. Жәнібек қазір бұрышқа тақалған қарсыласты тамаша бір екі соққымен тексеріп көрді. Және Корея енді алғашқы раундта соққыға соққымен жауап қатуға, соққы жасай жүріп қорғануға тырысатын болса, енді екінші раундтан бастап шабуылдың не екенін ұмыта бастағандай. Бірыңғай қорғанысқа кетті және тамаша қос соққының екіншісі сол қолмен өткен тіке соққы болды және екінші соққыдың да иектің астынан кеткені міне бұл нокаут енді. Бұл жерден енді бұндай соққыдан кейін ояну бұл оңай болмайды қазір. Жәнібек қазақ стайлдың соққысы, сол қолмен жасаған құлаш соққысы бірден қарсыласты қалың ұйқыға жіберді. Рефери останавливает бой, зафиксировав победу нокаутом нашего Жанибека. Удар получился на заглядение, очень жестким, буквально под занавес второго раунда. Примерно на ту же комбинацию нарвался аргентинец. До этого 20 секунд, когда оставалось, опять Жанибек потряс его повторной комбинацией, которую мы видели в первом раунде, когда аргентинец улетел в нокдаун. Ну, видимо, не совсем сделал выводы до конца аргентинский боксер. И глубокий нокаут буквально на Жанибек его посылает. Я мне Жанибек кереметтей жеңіске жетті. Өзінің 9-шы кездесуіндегі 9-шы жеңісі және 5-ші нокауты. Сіздермен бірге дәл қазір осында керемет жеңістің куәсі болдық. Айдар, қалай енді Жанибектің аяғы алса? Я думаю, что хорошо провел Жанибек бой сегодняшний. Во-первых, показал наработанные комбинации, хорошо поработал на ногах, выдергивал на себя, активно бил в ответ. Понятно, что аргентинец не является для него все-таки соперником по его уровню, но это нужная победа на данном этапе карьеры Жанибека. 9-я победа. Жанибек боксирует в весе, в среднем весе, в весе нашего Геннадия Головкина, в котором Геннадий собрал в свое время все пояса практически. И является
наверное, самая главная надежда в этом весе со стороны всех казахстанских болельщиков. И хотелось бы увидеть в скором времени его в бою за пояса чемпиона мира. Вот, видимо, хорошо поймал на выдернув на себя Жанибек сначала правым боковым, а потом вдогонку ударил левым уже сбоку и оказался в глубоком нокауте. Я мне кажется, хлах шикетин жасалган осы бір соққының қайталауын бізге режиссерлер тағы да ұсынуда. Кереметтей соққы болды. Бұның алдындағы екі соққының, біреуі сол қолмен жасалған тура соққы, одан соң оң қолмен де әдемі иектің астан соққы дейді. Ал үшіншісі міне ергезек үшке деп Жәнібек терең ұйқыға жіберді қарсыласын. Көк туды жамылып шыққан Жәнібек Әлімханұлы кеше ғана осы Берік Сұлтан бауырымыздың көк байрағымызды үтіктеп қыртыстарын жазып Жәнібектің иығына жеңімпаз болғанда жабуды жазсын деп өзінің тілегін білдірген болатын еді. Міне сол көк байрағымызды жамылған Жәнібек қазір жарқын жеңіске жетті. Тағы да қайталап айтайық, бұл негізгі андеркард, басты жекпе-жектің алдындағы кездесу. Эммануэль Наварретте мен Рубен Вилла арасындағы кездесудің алдында міне ең негізгі андеркард кездесу болуға лайықты деп біздің Жәнібек Әлімханұлының кездесуін ұйымдастырушылар топ рэнк ұйымы, бопарын басқаратын осылай деп шешім қабылдаған болатын. Сол Жәнібек қазір қарсыласын айқын басымдықпен ұтты, нокаутқа жіберді, бір нокдаунды да тіркеді алғашқы раундта. Ал сол жеңісті қазір ресми түрде рәсімдейтін сәт. Бірге тыңдайықшы. By knockout, Жәнібек, Қазақ style, Әлімханұлы. Жәнібек Әлімханұлы, міне Қазақстан, Қазақ style, осы қазақ боксының мәнерін үйретіп, күллі әлемге паш етіп мойындатамын деген өзінің арманы бар еді. Бүгінгі бұған дейін біз мексикалық бокс стилі секілді өзге де бокс мектептерін бүкіл осы кәсіпқой бокс әлемі білетін болса, бұдан былай қазақ стайлды да білетін болады. Оған көрерменнің де бокс мамандарының да көзін де құлағын да үйрету керек, және соған сендіру керек. Бұған Жәнібектің толық мүмкіндігі жетеді. Қазақ стайл деген атты, бүркеншік атты алып шығуға, лақап атты алып шығуға әбден лайық боксшы. Қазір міне сол Жәнібектің қарсыласын, міне бұл осы жағы нокауттың алдындағы алғашқы сол қолымен жасаған соққы, одан кейін оң қолымен міне бір басты әдемілеп иектің астынан ұрып көтеріп алды да міне осыдан кейін сол қолымен нүктесін қойды, леп белгісін. Да, на ваших экранах были победные удары нашего Жәнібека Әлімханұлы, который послал глубокий нокаут своего аргентинского